Солтүстік Қазақстанда ауыл арасын жалғайтын жолдың пайдалануға берілмей жатып шұрық тесігі шыққан. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мен Нұротан партиясы өкілдері бірлесіп жүргізген тексеріс барысында мердігер компанияның өз ісіне жауапсыз қарағаны анықталды. Компания басшылары олқылықты жоямыз, қайтадан асфальт төсейміз деп ақталып отыр. 17 шақырым жолды жөндеуге 600 миллион теңге не себепті жетпей қалған? Бірге көрейік. Бұл жол Благовещенка мен Қайрангөл ауылдарын жалғайды. Бұл қатынасты жақсарту үшін қазынадан 600 миллион теңге бөлінген. Бірақ жергілікті тұрғындардың қуанышы ұзаққа созылмады. Әлі пайдалануға берілмеген жолдан шұрық тесік пайда болды. Техникалық талаптарға сай асфальт қабатының қалыңдығы 5 сантиметрден кем болмауға тиіс. Ал мына учаскеде кейбір жерлерде оның қалыңдығы тек 2,5 сантиметр ғана жеткен. Оған қоса асфальттың астына қиыршық тас төселу керек екен. Бұл жерде құм мен сары балшық қана салынған, соның салдарынан асфальт тез ойылып жарамсыз болып қалған. Асфальттың қалың болуы жолдың сапасына тікелей әсер етеді дейді мамандар. Алдымен салынған жолдың алғашқы қабаты мен тығыздығы тексеріледі. Толщина асфальтобетонного покрытия составила 2,5 сантиметра. Мына жерде 2,5 сантиметр ғана, плюс-минус ауытқушылықтар болады. Бірақ дәл мұнада емес. 2,5 сантиметр өте жұқа, ал тығыздығын зертханада тексереміз. Ал мердігер компания өкілдерінің өз айтары бар. Олардың пайымынша, бұл жерге орташа емес күрделі жөндеу жүргізілуі тиіс екен. Основном, когда вот основание делали. Асфальт салмас бұрын астына құм мен тас төсеу барысында жүк көліктері жүріп ойып тастаған. Соның кесірінен кейбір жерлерде асфальт үгітіліп қалды. Енді бұл олқылықтарды жоямыз, қайтадан төселеді асфальт. Арнайы тексеріс барысында белгілі болғандай мердігер компания бөлінген ақшаны тиісінше ұқсатпаған. Сапа ақсап тұр. Әйтпесе 17 шақырымды жөндеуге 600 миллион теңге аз ақша емес. На данной дороге КТ-32. КТ-32 трассасын жөндеу кезінде кемшіліктер көп деген шағым түсті тұрғындардан. Тексеріс барысында жол жөндеуші мекеменің жұмысында қателіктер анықталды. Жолдың біраз учаскелерінде асфальт үгітіліп тозаңға айналған. Сынама алынды. Соның нәтижесі бойынша тексеру жүргізіледі. Жол азабын жүрген біледі. Шалғайдағы ауылға тауар тасыдын Серік Нұғманов алғашында қуанғанымен асфальтпен бір-екі рет жүріп көргесін көңіліне қаяу түсті. Все будет. Ямы на ямах, это то же самое будет. Ойықтың ішінде ойық болады әлі. Әлде мынадай болып жатса ұзаққа бармайды. Күн суығасын асфальт қатып, қалғаны да үгітіліп шашылып қалады. Келісім бойынша тас жол қазан айының 30-ында тапсырылуы тиіс. Алайда осы тексерістен кейін жасалған жұмыстың қабылдануы екіталай. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.